Алимент төлемесең, 2 жыл мерзімге сотталасың. Туған баласын тағдыр талқысына тастап, қаражатпен қамтудан жалтарып жүргендерді осындай жаза күтеді. Мәселен, батыс қазақстандық көкек әкелердің балаларына берешегі 76 миллионға жеткен. Жыл басынан бері аймақтағы соттар алимент өндіру бойынша 7 мыңдай істі қараған, алайда өкілетті органдардың борышкерлерге қатысты жүргізген жұмыстарында шикілік көп. Мұны прокурорлар жүргізген тексерістер нәтижесі көрсетіп отыр. Айталық, 367 борышкер шет мемлекеттердің есігін емін еркін ашып жүрсе, тағы 1000 шақты азаматтың мүлкіне шектеу қойылмаған. 1500 борышкердің еңбек ақысы мен өзге де табыстарына алимент ұсталмаған. Енді қарызын төлемей қазарысып жүргендермен сөз қысқа. Ата-аналық міндеттерін орындамағандар қылмыстық жауапкершілікке тартылатын болады. Мысалға, Д есімді азамат 2016-2018 жылдарда өзінің кәмелетке толмаған баласына алимент төлемей, оған 800 мың теңге бере жағы пайда болған. Және де прокуратура, Орал қаласының прокуратурасының бастамасымен ол тұлға 2 рет әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Дегенмен де ол кісі тиісті шешім қабылдамай, яғни нәтиже шығармай, ұсынған жұмысқа бармағандықтан 139-бап пен айыпты деп танылып, 300 сағатқа қоғамдық жұмысқа тартылды.